Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Әсия. Бүгін өте дәмді және бір жасағаннан керемет болып шығатын красный бархат печеньясын жасайтын боламын. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Міндетті түрде осы рецептімен жасап көруге кеңес беремін. Менің каналымдағы видеоларды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп, колокольчик все батырмасын басуды ұмытпаңыз. Ең алдымен ыдысымызға ерітілген сары майымызды және де шекерімізді салып, бір келкі масса болғанша миксерлеп аламыз. Ендігі кезекте бір-бірден жұмыртқамызды салып, миксерлейміз. Мінекей бізде осындай көпіршіктелген ақ массамыз дайын болды. Ендігі кезекте ванилинімізді саламыз және де красителімізді салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Осындай масса дайын болды. Енді құрғақ өнімдерімізді араластырамыз. Ұнымызға какаомызды қосамыз және де ұн қопсытқышымызды қосып, шым-шым тұзымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Құрғақ массамызды сұйық массамыздың үстіне осылай елегіштен өткізіп отыру арқылы салып, лопатканың көмегімен осылай бір келкі етіп араластырып аламыз. Мінекей менде осындай масса дайын болды. Ендігі кезекте форманы келтіруге кірісеміз. Бір ыдысымызға сахарный пудрамызды салып аламыз. Енді қолымызбен осылай қамырымызды шарик етіп алып, сахарный пудрамызға орнатамыз да противенімізге қойып шығамыз. Бұл жерде мен шаригімді сәл үлкендеу қылып қойдым. Сіздер майда етіп шарик қылып жасасаңыздар болады. Өйткені бұл піскен кезде тағы көтеріліп, көлемі ұлғаятын болады.
180-200 градуста қызып тұрған пешімізде 10-15 минут аралығында пісіріп аламыз. Өздеріңіздің пештеріңізге қарайсыздар, қатты күйіп кетпесін. Мінекей менің печеньем дайын болды. Міне піскеннен кейін бұның көлемі 2 есеге ұлғаяды. Сол себепті сіздер майда шарик тәріздес етіп пісірсеңіздер болады. Енді тарелкемізге саламыз. Бетіне сахарный пудрамызды себеміз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жасайсыздар. Егер ұнамаса, сеппей қойсаңыздар да болады. Бүгінгі красный бархат печеньем дайын болды. Өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде осы рецептімен жасап көруге кеңес беремін. Менің каналымда тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып отырыңыз. Және де видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.